қызылордада қазақтың ақпаяны атанған жезтаңдай мадина ералиеваны еске алуға арналған алғашқы республикалық байқа өтті талантты өнергесі көзі тірі болғанда биыл 70 жасқа толар еді ән әлемінің асылын ардақтауға арналған байқауда еліміздің түкпір түкпірінен келген 15 жас әнші өнер көрсетті конкурсанттар алғашқы кезеңде отандық композиторлардың әндерін шырқаса екінші күні мәдина ералиеваның туындыларын орындады талапты да талантты өнерпаздар ерке қызын саңған жұртшылықтың құлақ құрышын ғандырып, саздан дермен мәдинаның есімін жүректе қайта жаңғыртты өнер көпті еткен түркістандық асыл республикалық байқаудың жеңімпазы